Адам бойына келіп, ойына келмейді, күзікі идеялар ұсынылды. Енді мұна осында өттілгеденде мүмкін бұлар болу заңды да шығар. Бірақ енді бізге қалыпқа келдік қой. Мемлекеттіп қалыптасық, Құдайға шүкір жаңадан. Өзіміз ұстанымыз бар. Енді осы құрылдегенде қайдан жазы көріп деген тұрсы шығар. Бірақ бұрынғын бәрі мансуға өтпей, түкө жарамай қалды демей. Олардың жеткізесіктерінде, мысалы 79 томның өзінде ныспек бастаған. Біз қазақтарды сақ өнерін бастаған болдымыз. Сол кездің өзінде. Бірақ тетерді жеткізе айтпаған шығармыз, айтылмаған шығармыз. Өйткені енді қазақ мынандай жерді алып отырып аспаннан сауырып түскен жоқ қой. Осы жерде біз бабаларымыз тұрды ғой. Шындап келгенде айдады келдік қой. Осы тұрды келгенде сол біздің бабаларымыз ғой арғы дәуірде. Сол құныңыз да, сол сағыңыз да. Мен мысалға былай қарды деп сен біздің әкелеріміз аспаннан түскен жоқ қой. Оннан кес кете береді ғой. Рас, тарих 17-ші жылы басталған жоқ, 1991-ші жылы басталған жоқ. Әрине, тіпті өзіңіз айтып отырғанда сол тарих түрік заманымен шектелмейді, арысына кетеді. Бірақ менің тағы бір мәселеге назар аударғым келетіні жалпы біздегі Қазақстандағы ғылым мәселесі. Себебі ғылым дегенде қандай да дамыған мемлекет, бағана айттық, оның дамуының бірден бір қайнар көзі сол ғылым. Ғылым мен білімге басымдық жасау. Бізде Қазақстанда ғылым мәселесі өте жиі айтылады жоғары мінбелерден, бірақ енді даму қарқыны көңіл көншітеді деп айту қиын. Қазіргі ғылым академиясының мәртебесі мысалы, немесе айталық ғылымды қаржыландыру мемлекет тұрғысынан, жалпы өркениетті мемлекеттермен еш салыстырғанға келмейтін. Осы тұрғыда не айтар едіңіз, біздің ғылымды алға бастыру үшін негізгі қандай талаптар орындалған жөн? Бізде соңғы жылдары ғылымға әжептәуір қаржы бөлініп жатыр. Бірақ ол да жеткісіз. Мысалға ішкі жалпы өнімнің бізде 0.15-ке жетпейді бөлінген қаржы. Ал жаңағы біз айтып отырған дамыған елдерде 6%-ға дейін көтеріледі ішкі өнімнің бөлігі. Бұл бізде қаржы бөлінгенде жақсы, ең жақсы аппаратуралар алып жатыр, жабдықтар алып жатыр. Әсіресе мынау әлемдік ғылымдарға мысалға айталық биология, физика, химия сияқты әлемдік ғылымдар бар, математика, механика. Ал бірақ бір қазақ сонша қаржы ғалымдарға жетпей жатыр. Орында осы ғалым ғой, соның айлығын көбейту керек. Оның айлығы түк емес, мен қазір айтсам күлкім келеді. Қанша сонда? Ары кеткенде мысалға біздің ғалымдарда айлығы ең мықтығанда 80-90 мың. Ғылым кандидатын доктор болып қалды. Білдіңіз бе? Младший научный сотрудниктері бар арасында. Ол младшийлер одан төмен. Мардымсыз. Иә. Енді сондай ақшамен адам бірдеңе беріле ма? Ол амал жоқ, баласаға тапсыра үшін бақалықтар қосып істеуге тура келді ғой. Міне біз әгі кеңес кезінде қанша заманда едік? Кеңес кезінде ғалымдар ең высокооплачиваемый болды. Ең высокооплачиваемый болды. Соның арқасында олар кезінде бәрі қуып жетіп отырып кеткен совет ғылымы. Мен мысалға ең үлкен екі ғылым ғой бізде негізінде. Жаратылыстану мен техникалық, қоғамтану гуманитарлық. Былай қарап отырсақ кейде біз түсінбейміз. Мәселен, жаңағы миллиардтаған ақшаға аппаратура алады, керемет қымбат аппаратура. Соның кейбірі жұмыс істеп бос тұр, маман жоқ. Ал қоғамдық гуманитарлық ғылым бұл қызық қой, бұл енді қоғамды дамуына байланысты. Бұл өзі негізі жалпылай конъюнктура ғылым. Қоғам қалай өзгереді, қоғамды қалай өзгерсе болады, соған бұл тәуелді. Әсіресе тарих, философия, бұл ғылымдар соны ескермейді. Ал енді былай қарағанда қазіргі ғалымдарымыз көңіл көмсінбейді айлыққа. Шақырлы адам баласы ғой, бала шаға тастыра көріп қойды. Бұл бір. Екінші, бір жаман стереотип пайда болды бізде. Біздің ғалымдар түк емес, шетелдегі ғалымдар мықты. Данышпан. Данышпан. Маған осы, қазір бәріміз түгел осы ағылшын тіліне жабысып жатырмыз ғой, қазақ тілін былай да сырып тастап. Маған бұл 18-ші ғасырда ресейде есіме түсіреді, Галламайн деген болған. 18 ғасырда. Бәрі француздарға жабысып, француз сөйлеп, бүкіл тек 19-70 жылдарға қарай шегістіргенде ғана французша киініп, шаш қойып, француз сөйлеп, осы Галламайн деген бар, кезінде оны кім
фальвизикатта, он кривоепта, ал жетпиш жылдары Ресейдин тарихынын аренасына разочистирген кезде орускар көңүл бөлдү. Орустун тилине, мадениетине романтиктер чыкты. Романтиктер чыкты да осу керемет көтөрдү. А бизде кайык кирчикар бизде а мына калактын калымы ыйыл түк эмес. Второй сорт деп калдык, экинчи сорт. Одан кийин калдын колу деп болду. Бул бир осу, осу жалдарды өзгөрбөсө болмойду. Сол үчүн айтайын деген мен бизди кылым Кылма академиясы катты дамыткан болду. Бизди ССРдын кезинде Казакстан кылма академия үчүнчү орунда болсун. Жана бул кылма академия курамында 43 институт болот. Бүгүн фундаменталдык кылымдар сонун иштелет. Ал эми караңыз энди. Кар биз академия коомдук кылма аялдык. Академия курамында кандай институт жок. Курат тур. Коомдук кылма болсо коомдук уюм болгону керек, ким көңүл бөлөт. Ошондой эле академия кур аты бар да заты жок. Шын айтып отур. 30-басы күнү академияда жаңасы болот. Сол президент кайда сайлаймыз дейт, ал башы президент турган жок бул жерде. Мәселе мемлекеттин саясатында болуп турган ба деген көз карасында. Ошону түгүп түбүн өзгөртүү керек. Алдымен өзүбүздү калымдарды өчүрүү керек. Совет кезинде эске түшүрөйүк. Совет кезинде. Димашчылары индустриализация басталды 29 жылы. Неге? Европа боюнча эсептегенде 30-нчы орунга кетип калыптыр советимиз. Содан дереу индустриализация жоспарлап чет элге олар биздин болочак деген барабыз дурус, бирок олар эмне истеген? Жумуш жүргөн ижелерди, жумуш иштеп жүргөн ижелерди жиберген чет элге. Олар деген ушул окутуп алып келип ал жакта технология мындай кылып киргизген болду. Сөйтип осы 9 жылга уже эсепте экономикада ССР экинчи орунга чыккан болду. Кадр баардык кадр чет деген мында да солай. Биз кайрып болочакка жиберип атырбыз жакшы. Алгач кезде болочакка жибердик, экономика, философия, кудай тил, юриспруденция салаларды жибердик. Жок, бизге жетишпейтин инженери кадрлар әлі де солай. Бизде мына ортагы профтех ушуше сонун баарын жоюп алдык. Орта саалаатты мамандар жок бизде. Осуган байланыштуу кээде мен таңган макала жазам кезинде. Немене казактар сантехник боло албайбы? Водопроводник боло албайбы? Болбосо шлифовщик боло албайбы? Оно бас керек эмес. Бирок сонун жаш кезинде мектептен бейимдеп үйрөтүү деген жок. Яны биздин билим берүү жүйөбүздө техникалык салага карай көңүл бөлүү. Сиз караңыз калып биздин телевидениени өзү берип атканда, радиону берип атканда ким чыгат телевидениеге? Акын чыгат, жазуучу чыгат, артист чыгат, эстрада жулдуздары чыгат, бесен айткан жулдуз атанып кеткен. Ал неге жер чыкпайт? Неге ал ким ага жаңы новатор чыкпайт? Неге ал мунайчы чыкпайт? Неге ал малчы чыкпайт? Эмеги бар көрүнгөн үлкөн бизнесмен сөйлөп бул жагдайын айтып, кандай жолдо менен байыганын айтып жүрөк. А бизде сол баягы гуманитарга бөлүбөй осунун өзү идеологиялык саясаттын өзүндө бизде кемчилик бар. Өкүнүчкө орай ага убактыбыз кичине такап калды. Студиябызга келип убактыңызды бөлүп сурактарыбызга өтө терең мазмунду жооп бергениңизге сизге көптөн көп рахмет. Бизде калыпташкан дәстүр конагыбыздан эң аяктала бергенде өтүнөтүбүз калкка тилери. Сиздин калкыңызга тилериңиз. Калкка тилейтиним бир нерсе бар. Бүгүнү мактанамаган калк өткөнүн сөз өтөт дейт. Биз өткөнүбүздү сөз өтөйүк, мактанайык өткөнүбүз менен. Бирок бүгүнүбүздү жетилдирейик. Келечекке сенимен карайык. Айтпесе биз келечегибиз булуңгул болот. Бүгүнүбүзгө, бүгүнүбүздү жеткирүү, казакты жеткирүү, казактын сапасын арттыруу, улуттук сапасын арттыруу казакты. Осыдан шамамен 2000 жылдай бурун киелі мекен Катарның 3 әлемдік діннің бесігі саналатын Палестинада бір қатар халықтың өкілдері тұрған екен. Солардың бірі еврейлер. Және сол кезеңдегі түрлі соғыс жағдайына, басып алу, басқыншылыққа қатысты осы кішігірім халық қуғын-сүргінге ұшырап, өзінің
атам екенін тастап қашуға мәжбір болған. Және әлемнің түрлі аймақтарын, елдерін шарлап кетіп, сол жерден қоныстануға пана іздеуге мәжбір болды. Ғасырлар бойында осы қағақтың балалары мәдениетін ұмыта бастады, дінін ұмыта бастады, тілін ұмыта бастады. Осылайша 20-шы ғасырдың басына жеткен соның аман қалған өкілдері Холокосттан кейін, түрлі басқа да нәубеттерден кейін сол Палестинаға өздерінің ата мекеніне оралып, мемлекетін жаңадан жаңғыртуға бел болады. Көптеген өте батыл шараларға дейін барып, 1947 жылы Біріккен ұлттар ұйымының шешімімен мұсылман әлемінің, араб әлемінің қақ ортасында Израиль деген жаңа мемлекеттің негізі қаланды. Содан бері араб мемлекеттерімен арасында көптеген қатқыл соғыс жағдайлары болды, бірақ сол барлық қиындықтарға қарамастан жаңағы мемлекет, Израиль мемлекеті өзінің амандығын, өзінің мемлекеттігін сақтап қалды. Ол аздай мәдениетін жаңғыртты. Мүлде үміт болған еврей тілін, өздерінің туған тілін көне жазбалардан қайта жазып, бүгін еврейлердің қоғамы, Израиль мемлекеті толықтай евритше сөйлейді, басқа тілде емес. Басқа да салаларда алып қалайық, ғылым, технология, ауыл шаруашылығы, экономика, қаржы әлемдегі өркениетті мемлекеттердің қатарынан табылып отырған ұлт. Бұны айтып отырған себебім жоқтан бар жасап отырған ұлттардың осындай үлкен тәжірибесі, игі тәжірибесі. Алайда әлемде бардан жоқ жасайтын да ұлттар бар. Сондықтан мәселе дәл осындай Израиль сияқты игі дәстүрлерден немесе игі тәжірибеден әрбір халық, оның ішінде қазақ халқы да тиісінше тәжірибе алатын болса, ал ол үшін керегі сол ұлтты құраушы азаматтарының бойындағы намысы, бойындағы халқына деген құрметі мен сүйіспеншілігі, білімі және болашақ ұрпағын ойлай алу қабілеті. Бүгінге осы, сау саламатта болыңыздар, қайырлы түн.